Аймақтағы IT хабта бір жыл ішінде 90-ға жуық іс-шара өткен. Былтыр өз жұмысын бастаған орталықта түрлі стартаптар қолдау тауып, оқыту бағдарламалары жүзеге асты. Алда атағы қандай жобалар қолға алынады, тілші материалында толығырақ. Цифрландыру ел даму үшін маңызды бағыттардың бірі. Осыған дейін мемлекет басшысы 100 мың IT маман дайындау қажет деген тапсырмада берді. Ал Маңғыстау IT хаб жастарды ақпараттық технологиялар саласына бейімдейтін мүмкіндіктер алаңы. Бұл бағытта білім алу қазіргі заман талабына айналып отыр. Орталықта арнайы компьютерлік бағдарламаларды меңгеру жобаларға қатысу тегін. Әрі келушілердің жас шамасына шектеу жоқ. Мәселен, қазіргі таңда 20-дан астам ақтаулы қыз-келіншек e-commerce курсынан өтіп жатыр. Жоба аясында олар әлеуметтік медиа маркетингі, мобилография, дизайн негіздерін үйренет, онлайн сауда жасау жолдарымен де танысады. IT хабтың негізгі мақсаты бұл осы облыстағы өңірдегі IT-ға қызығушы қауымдастықтың басын біріктіру. Яғни осы ортаға келіп, өзіне жақсы білім алу, одан бөлек жақсы таныстық, бәлкім болашақта бірлесе отырып мықты жобалар шығару деген секілді. Үлкен қалаларында ғана осы IT бағыты дамып, сол бағытта жұмыстанатын көптеген жобалар бар. Ал өңірлер бұл жобада кейінге қалмасын деп, осы мақсатта алға қойған жайымыз бар. Жиі өтіп тұратын тұрақты түрдегі бағдарламаларымыздың барлығы жас шектеуіне қарамайды. Себебі бізде қазір стартаперлер тіпті 60-дан асқан, 50-ден асқан бізде түрлі жастар бар. IT хабта жүзеге асатын жобалардағы басым бағыт компьютерлік әрі цифрлық сауаттылық, бағдарламалау, бизнесті дамыту жолдары. Мұнда коворкинг бөлмесі, 3D модельдеу кабинеті, конференция залдары мен тынығу орны жасақталған. Сондай-ақ Маңғыстау жастары биылда тәуелсіздік ұрпақтары жобасына инновациялық және әлеуметтік идеясын ұсынып, оны іске асыруға 1 миллион теңге қайтарымсыз грант ала алады. Жалпы өңірде IT саласы екі бағыт бойынша ілгерілеп жатыр, дейді жастар басқармасының басшысы. Ол бірінші жастар арасында осы IT саласын дамыту арқылы жұмыссыздық мәселесін шешуге жәрдемдесу. Екінші мәселе жастардың арасындағы креативті индустрияны дамыту. Осы екі бағыт біздің өмір үшін жаңа бағыт. Және сәйкесінше бүгінгі күні менің ойымша біздің облыстың осыған қатысы облыс жастарының әлеуеті де мүмкіндігі де осыған толыққан жетеді. Жалпы аймақта IT саласын дамытуға қатысты ең негізгі басым бағыттарының бірі ол осы жастарды программалау, веб-программалау, жалпы IT саласындағы жаңа мамандықтарға оқыту бойынша жұмыс жүргізілуде. Осы жылы өңірлік хабта оқушылар мен студенттерге арналған хакатон, IT буткамп ұйымдастырылмақ. Айта кетейік, алдағы уақытта орталықтың ресми түрде ашылу салтанаты өтеді. Мөлдір Батырбай, Амангелді Тұрахмет, Дидар.